Енді қызық. Дүние Уйғур құрылтай, Дүние Уйғур конгресіндегі Долқын Айса дейтін кісі Хамастың терактісін қатаң айыптап, Израильде опат болған бейгіна тұрғындарға көңіл айтатын пост жазып, онысын бірденке 1000 адам көріп, бөлісіп таратыпты. Сөйтсе дау болып жатыр. Қытай тілді Twitter'де, Қытай тілді Facebook'те, ағылшын тілді Twitter'де дау болып жатыр. Сөйтсе жаңағы жерде арабтың кейбір саясаткерлері мен журналистері, сендер ұйғырлар неге мұсылман деп жасыңдар, сендер мұсылман, ең көп қорлық көрген мұсылмандар, енді не діннің жауы болған еврейді қолдадыңдар дейді. Сөйтсе астында бір адамдар жазып жатыр. Ұйғырлар қырғындыққа ұшырап, ұйғыр геноциді деп жатқан кезде бірде-бір араб мемлекет оларды қолдаған жоқ. Керісінше бәленбай қашып пысқан ұйғырды ұстап Қытайға қайтарған сол арабтар. Ал діні бөлек болғанмен еврейлер сол ұйғырларды қолдаған жоқ па дейді. Ал Қытайдың әсіре ұлтшылдары мәс. Міне, мұсылмандардың сиқы осы, мұсылмандар жарып кетеді, қырып кетеді, міне. Көрдіңдер ме? Сондықтан Қытай коммунистерінің Шыңжаңдағы, Шығыс Түркістандағы мұсылмандарға жасаған концлагер саясаты, міне, көрдің ба? Осылай екен, дұрыс екендігін дәлелдеген жоқ па? Мұсылмандардың сөстіп, жағдай жақсарса болды, өс дейді, жиқат дейді, анау дейді, мынау дейді деп, Қытай әсіре ұлтшылдары бүйтіп жатыр. Міне, көрдіңіз ба? Әңгіме қайда жатыр. Дүние қазір біреу дін бауыр деп, біреу дінге қарсы болып, біреу еврейді жақтап, біреуі арабты жақтап, қағетке жарып тұр. Кеше Нью-Йоркта тағы дүниенің басқа жерінде Палестиннің туын көтерген, палестиндік халықтың құқын қорғағысы келетін ұйымдардың ереуілі болыпты. Сөйтсе әлгі жерде біреулер Қытайдың туын көтеріп алыпты. Яғни осы жолғы Хамастың артында Қытай коммунистерінің тұрғандығын арабтардың өзі мойындап тұр. Енді түсіндік па? Иранның досы Қытай орыс. Бүкіл өз халқын өзі қынадай қырған Сириядағы Башар Асадтың қолдаушысы Путин мен Иран және Қытай. Иранға дрон жасайтын зауытты салып берген және Иранның бүкіл мұнайын сатып алып, Иранға техникалық қаржылық көмек көрсетіп отырған Қытай. Ал орыс, Қытай, Иран және мынау Сирия бастаған одақ құрылып болды. Орыс пен ОДКБ одағынан шықпай отырған Тоқайды қараңыз. Евразиялық экономикалық одақ дейтін одақ құрып, бүкіл қазақтың кеденнен түскен табысының 93%-ын орысқа тапсырып беріп отырған Тоқаевты қараңыз. Анау мынау болып қазақ тағы өз билігіне өзі қарсы көтерілсе, қырып саламын деп орыстың ОДКБ-сынан шықпай, орысқа жалтақтап отырған Тоқаев, орыс әдірем қалып, өзімен өзі әлек болса Қытай қорғайды деп, Қытайды визасыз кіргізтіп, Қытайдың бүкіл сұрағанын беріп, енді сататын ештеңе қалмағанда қазағын Қытайға сатайын деп отырған Тоқаевты қараңыз.